Сондай-ақ бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев халық артисі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты әнші Әлібек Дінішевті қабылдады. Президент Әлібек Дінішевтің Қазақстан мәдениеті мен өнерін дамыту ісіндегі айрықша рөлі мен сіңірген еңбегін атап өтті. Мемлекет басшысы опера өнеріндегі дара, талант әншінің Астана мен тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуына белсенді атсалысып келе жатқанын айтып, елорданың 20 жылдығына орай ертең Астана опера театрында болатын концертінің табысты өтуіне сәттілік тіледі.